Сайлау жақындай түскен сайын Әбілғазы Құсайыновтың сайлауалды штабтары жұмысты жеделдетті. Сенімді өкілдер кандидаттың тұғырнамасын халыққа кеңінен насихаттап түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қазір Маңғыстау мен Алматы облыстарындағы штабтарында да үгіт-насихат шараларының қызған шағы. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Әбілғазы Құсайыновтың Талдықорғандағы аймақтық штабында 30-ға жуық сенімді өкіл бар. Олар әртүрлі саланың мамандары. Штаб құрылғалы бергі бір айдың ішінде бір шама жұмыстар атқарылды. 2 билборд, 3000 плакат ілінді. Мұндай жұмыстар Алматы облысының 16 аудан 3 қаласында жүйелі жалғасуда. Біздің үміткеріміздің сайлау алды платформасының басты мақсаты экологияны, экологиялық қауіпсіздікті сақтау, яғни өндірістік қауіпсіздік ережелерін енгізу. Соған көңіл бөлуді басты бағытқа қойып отыр. Аудан тұрғындары осы мәселелердің мәнін бізден сұрап білуде. Біз оны халыққа түсіндіріп жеткізудеміз. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Әбілғазы Құсайыновтың Маңғыстау облыстық сайлауалды штабының да жұмысы белсенді. Кандидаттың сенімді өкілдері белгіленген орындарға плакаттар жабыстырып, үнпарақтар таратуда. Тұғырнамада көтерілген мәселелерді тұрғындарға түсіндіріп, үгіт-насихат жұмыстарын жалғастыруда. Жалпы штабтағы қызметкерлердің дені экологиялық мәселелермен айналысқан сол саланың мамандары. Біздің ел президенттігіне үміткер Құсайынов Әбілғазы Қалиақпарұлының платформасында көтеріп отырған мәселесі өте мәнді. Бұл біріншіден өндірістегі қауіпсіздік. Өндірістегі қауіпсіздікті сақтау арқылы біз дүниедегі ең қымбат адамды сақтаймыз. Екінші, өндірістегі экологиялық жағдай. Өндірісті өндіру бар, одағы экологиялық талаптар бар қойылатын. Міне осы тұрғыдан Әбілғазы Қалиақпарұлы өте мәнді мәселелерді көтерген. Президенттікке үміткер экологиялық дамуға біртіндеп өтуде экологиялық саясатты жаңғырту мен азаматтық қоғам рөліне ерекше көңіл бөлінуі қажет деп есептейді. Сондықтан оның платформасын жұртшылыққа ұғынықты етіп түсіндіру үшін сенімді өкілдер жұмыстарын ширата түсті. Жазира Досмағанбет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.